Әскери қызметкерлер көмекке келді. Солтүстік Қазақстан облысында қарулы күштердің 700-ден астам өкілі бірнеше топқа бөлініп, зардап шеккендерді эвакуациялау мен бүгіттерді нығайту жұмыстарына көмектесіп жатыр. Подгора ауданында жергілікті тұрғындар эвакуацияланды. Хром зауытындағы Кашевин көшесіндегі және қалалық жағажайдағы бөгетті күшейту жұмыстары жалғасып жатыр. Әскери қызметшілер Бескөл кентінде жол полициясымен бірлесіп, Жамбыл және Рабочий көшелерінің қоршау жұмыстарын жүргізді. Сондай-ақ Петропавл тұрғындарына ауыз су жеткізуді ұйымдастырды. Қазіргі таңда Петропавл қаласында Подгора районында су тасқынын суды тоқтатуға қарсы дамбаларды тұрғызу үстінде және де міне соңғы салттарға байланысты жергілікті тұрғындардың суын тоқтатуына байланысты біз өзіміздің жеке құраммен жергілікті Петропавл қаласы тұрғындарын сумен қамтамасыз ету шараларын өткізудеміз.